7. Сәлеметсіз бе, Ретро ФМ Қазақстан, кеш жарық! Аяра ханым, қалайсыз? Мен де бәрі жақсы, рахмет. Келе жатқан жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Ұлу жылы 2024 жыл 1 қаңтар күні Майя тәте туған күні, 60 жасқа, 60 жасы құтты болсын дейді. Зор денсаулық, қажымас қайрат тілеймін. Әрқашан жүзінен күлкі кетпесін, бақытты болсын, әрдайым ұзақ ғұмыр берсін. Алла разы болсын, сәттілік тілеймін жұмыстарыңызға. Аяр ханым, жұма мүбәрак болсын, тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Павлодар, Мирас, Ретро ФМ Қазақстан, үлкен рахмет деп Павлодар қаласынан біздің тұрақты тыңдарманымыз Мирас мырза осындай жалынды ып ыстық лебізін жазып жіберіпті. Мирас мырза, сіздің Майя тәтеңізді келе жатқан жаңа жылмен біріншіден, екіншіден, 1 қаңтар күні 60 жасқа келеді екен. Сол келе жатқан туған күні құтты болсын, иә, жастан жасқа тола берсін, ешқашан да қартаймасын, аспаны ашық болсын, ең бастысы денсаулығы мықты болсын. Осы өмірдің неше түрлі қызығын көру үшін денсаулығы мықты болсын дегім келеді. Достар, біздің студиямыздың WhatsApp нөмірі 8 777 77 22 99. Осы нөмірге өздеріңіздің сәлем хаттарыңызды жаза беріңіздер. Ал тікелей эфиріміздің нөмірі 3 888 158, Алматы қаласының коды 727. Ал бағдарламамызды Eiffel 65 Blue деген әуенімен жалғастыратын болады.